Сәлем, достар! Бұл екеуі 20 жыл бойы бір-бірін көрмеген. Ал қазір атыстың астында бірге жүгіріп, әлемді құтқарып жүр. Бұндай жағдайға қалай жеткенін білгілеріңіз келе ме? Онда кеттік. Бірақ алдымен көп ұзамай 1996 жылға оралайық. Біз жоғары мектептің ұлдарына арналған киім шешетін бөлмеде, бір толық адам душ астында тұрып, музыкамен қисайып билеп жатады. Бұл көріністің бәрін оның құрдастары бақылап отыр. Сонымен қатар, мектептің спорт залында жылдың түлегі марапатталуда. Марапатты алу үшін «Алтын зымыран» деген атпен көбірек танымал, жергілікті жігіт Келвин Джойнер шақырылады. Алаңға шыққан жігіт мотивациялық сөз сөйлейді, бірақ та оның шығарылымы қызық оқиғамен үзіледі. Душтағы толық жігітті сыртқа лақтырып жібереді. Зал күле бастады, ал байқыш жігітке Келвиннің жаны ашыды. Ол оған өзінің киімін беріп, жасырынуға көмектеседі. Қазіргі күнге ораламыз. Келвин енді басқалардың көзінде жұлдыз емес. Кеңседе жұмыс істейді, және әріптестерінің қалай көтермелеп жатқанын қызғанышпен бақылайды. Көршісінің ақымақ әзілдерінен жалтарады. Ол өзінің мектеп махаббаты Мэггиге үйленді. Әйелмен кешкі ас кезінде Келвин жақында өтетін түлектер кездесуіне барғысы келмейтінін айтады. Мэгги ашуланады, ол ұзақ дайындалып әдемі көйлекті таңдап қойды ғой. Сонда кейі оның жұмысы туралы сұрауға дайын еместігін мойындайды. Бәрі оған кем дегенде губернатор лауазымын пайымдады, ал ол қарапайым есепші болып жұмыс істейді. Я и не знала, что жизнь со мной это такая ужасная катастрофа. Келесі күні Келвин әлеуметтік желідегі жаңалықтар таспасын көреді. Кенет оған дос болуға өтінімді Боб Стоун қалдырғанын байқайды. Жігіт оның кім екенін түсінбейді, бірақ та достықты қабылдайды. Боб бірден кездесіп сыра ішуді ұсынады. Келвин сұхбаттаушыдан олардың бір-бірін қайдан біледі деп сұрайды. Бұл жоғары мектептегі пазоры шыққан жігіт екенін есіне түсіреді. Келвин бірден келіседі. Келвин оның алдына келген амбал бүкіл мектеп мазақ еткен Робби екеніне сене алмады. Жігіттер сыра ішіп, әңгімелесіп көңіл көтереді. Біраз уақыттан кейін Боб тағы сыра алу үшін барға кетеді. Сол уақытта бір жігіт оның орындығын алуға тырысады. Келвин бейтаныс адамға оның бос емес екенін сыпайы түсіндіруге тырысады. Бірақ ол тіресе бастайды. Боб қайта оралып, жағдайды тез шешеді. Келвин жаңа ғана көргеніне шошынып қалды. Боб оған мотоциклмен бір жаққа баруды ұсынады. Олар мектепке келді. Әзірге Келвин жағымды естеліктерге толы болды, ал Боб мұңға батады. Ол досымен ашық сөйлеседі. Сол кештен бастап ол ешқашан басқа адамның жанында шешінбегенін айтады. Бірақ кенет олардың назары 96 жылғы шығарылымға арналған витринаға ауысады. Келвиннің жетістіктерінің тауы сияқты көрінеді. Бір топ олжалар, суреттер мен грамоталар. Бірақ жігітті мұның бәрі қуантпайды. Если бы он увидел меня сейчас, он бы решил, что я все просрал. Көңілсіз сезінде ол үйіне оралып, Боббен қоштасады. Бірақ ол жаңа досын босатуға асықпайды. Боб жақында ақылы есеппен әлдебір ақау болғанын түсіндіреді. Ол Келвиннің кәсіби көмегіне жүгініп, оның үйіне кіруді сұрайды. Олардың қолынан шоттарын анықтау келмеді, себебі Боб Келвиннің ноутбугына сыра төгіп алды. Ол түнеуге бола ма деп сұрайды да, диванда ұйықтап қалады. Таңертең Келвин ас үйге түсіп, есіктен соққыны естиді. Босағадағы әйел ЦРУ агенті болды. Скажите, вам знаком этот человек? Келвин дереу Бобты тапсырады, бірақ ол із қалдырмай жоқ болып кеткен. Офицер Харристон жігіт Бобтың кісі өлтіргені және мемлекетке опасыздық жасағаны үшін іздестіріліп жатқанын білді. Келвин мұның бәрі жаман нәрсе екенін түсініп, Бобпен достықтан бас тартады. Алайда қашқын оны қауіп-қатер жағдайына жалғыз байланыс ретінде көрсетті. Сондықтан офицер Харрис Келвинге оның бұдан былай жем болатынын және оның соңынан кеңсеге баратынын хабарлайды. Кабинетке келгенде Келвин телефонның шырылдағанын естіп қалады. Оған Боб қоңырау шалады. Жігіттің айтуынша оның үлкен проблемалары бар және кеңседегі баспалдақта шұғыл кездесуді сұрайды. ЦРУ тобы аталған жерге жүгіре жөнеледі. Бірақ Боб қулау болып шықты. Келвин бұл жерде не болып жатқанын түсіндіруді талап етеді. Бірақ Боб ештеңе айтпайды. Ол досына тапаншаны тапсырады да, төбеге галстук іліп қойып, оны өртеп жібереді. Сонда Келвин кабинеттен шығып айқайлай бастады.
қатты атыс басталады. Оның барысында Боб барлық қадағалаушыларды істен шығарады. Боб пен Келвин тәртіп сақшыларынан құтқарылады, бірақ лифтіде оларға түсіруі тобы кедергі келтіреді. Боб сыпайы сөйлесумен уақыт созады. Мое время вышло. На три, два, раз. Офисте толық хаос басталып, Боб қашу сәтін пайдаланады. Грамила панорамалық терезені атып, Кевинмен төмен секіреді де, үрлемелі гориллаға тура қонады. Машинада Боб ақыры досына не болып жатқанын түсіндіреді. Оның айтуынша, осыдан 3 апта бұрын қара барсук атты қылмыскер, американдық тыңшылық бағдарламаның кілтін ұрлап, енді оны аукционда көп ақша төлейтін адамға сатпақ. Бірақ Келвин тіпті тыңдағысы да келмейді. Ол тоқтауды сұрап, істен шыққысы келетінін айтады. Өйткені Боб қылмыскер. Грамила шын мәнінде қалай болғанын айтып береді. Боб пен оның серіктесі Фил қара барсуктың қасына жетті. Бірақ тура мақсат алдында досы лифтіге бомбамен қамалып қаза тапты. Қылмыскерді Бобтың ұстап алу мүмкіндігі болмады. Ал Филдің өлімін оған асып қойды. Келвин досына көңіл айтады, бірақ бәрібір оны үйіне жіберуге жалынады. Сол кезде Боб оған көңілсіз жаңалықтар айтады. Офицер Харрис Келвиннің бүкіл үйін безендіріп қойды дейді. Енді ол оңай шыға алмайды. Бірақ олардың әңгімесі күтпеген сапармен үзіледі. Боб аталған қонақпен қарым-қатынасын анықтап жатқанда, Келвин оның мотоциклін айдап әкетеді. Ол әйеліне қоңырау шалып, үйіне бармауын, олардың жаңа психотерапевттің кабинетінде кездесуін сұрайды. Бірақ жолда оны тағы да офицер Харрис ұстап алды. Ол Келвинге Бобтың психикалық ауытқуы бар екенін сендіреді. Шын мәнінде қара барсук ол өзі болып шықты. Келвин әйелге сене бастайды, және оның қолына Бобпен кездескен кезде басуы тиіс дабыл түймесін береді. Келвин отбасылық психотерапия сеансына кешігіп келеді. Здравствуйте, Келвин. Твою мать! Мэггиге қауіп төндірмеу үшін Келвин тынышталып, Бобпен таныс еместе кейіп танытады. Олар неше түрлі жаттығулар жасап, түрлі ойындар ойнайды. Бірақ Келвин шыдамай, жанжал шығарады. Әйелі оған ашуланып кетіп қалады. Келвин дабыл түймесін басқысы келді, бірақ Боб оны тыныштандырады. Ол өзінде шифрлау кілті жоқ екенін сендіреді, және оны табу үшін Келвиннің көмегі қажет болады. Бір таңғаларлығы, жігіт оған сенеді де, халықаралық транзакциямен айналысатын таныс маманына апарады. Ол жігіт 20 жыл бұрын Бобты бүкіл мектеп алдында масқара еткен Тревор болып шықты. Тревор жігіттерге тез арада транзакция номерін береді, және алдымен өзін өте сенімді ұстайды. Тіпті ол өзінің мінез құлқы үшін кешірім сұрайды. Бірақ көп ұзамай, мұның жай ғана кезекті пранк екені түсінікті болады, және оның мінезі түкте өзгерген жоқ. Келвин Бобтың қазір оның сазайын беретініне сенімді, бірақ ол қоршауға түскенде кеңседен үнсіз кетеді. Келвин кабинеттен оның артынан шығады. Сол кезде Харристен қоңырау шалады. Ол оның тұрған жерін хабарлап, Бобты сол жерге патруль келгенше ұстауды талап етеді. Көшеде Боб өзін мазақтамаған жалғыз адам екенін, сондықтан оның сенуге болатын жалғыз досы екенін айтады. Осы сәтте Келвин Бобты жаңа ғана ЦРУ-ға тапсырғанын мойындады. Харрис Бобтан жауап алуға тырысады, бірақ жігіт ештеңке айтқысы келмеді. Сонда ол азаптау құралдарын әкелуге бұйрық береді. Ал Келвин сол уақытта күзетшілердің назарын аудару жоспарын ойлап табады. Что за хрень? Келвин кілттерді алып, жауап алу бөлмесіне кіреді. Әріптестер Харристі үстелге байлап тастап, қашып кетеді. Боб Келвиннен транзакция номері қалды ма деп сұрайды. Шын мәнінде бұл мәміленің орны болып шықты. Достар координаттарын телефонға енгізіп, кездесу Бостонда өтетінін біледі. Әріптестер ұшу аппаратын іздестіру үшін жеке әуежайға барады. Әзірге Келвин жергілікті күзетшіні назарын аударып отырғанда, Боб лайнерді ұшуға дайындайды. Достар ақыры мәміле орнына жетеді. Келвинді олардың көзге көрінетін жерде тұрғандары алаңдатты. Ол жақын маңдағы жер асты тұрғыны кіруді байқап, кездесу жер астында болуы мүмкін екенін айтады. Боб оны білімділігі үшін мақтап бөлінуді ұсынады. Тұрақта Боб сатып алушымен бір топ жігіттерді көреді. Осы кезде Келвин Харристің тұраққа кіріп бара жатқанын байқап, оның қара барсук екенін шешеді.
Ол Бобқа хабарласуға тырысады, бірақ ол тұтқаны алмайды. Жігіт алаңдап не істерін білмей досына ескерту үшін төмен қарай жүгіреді. Бірақ әріптесін атып тастап, Боб қалтасынан флешка алады. Кенет бағанадан Фил шығады. Өтірік марқұм болған жігіт өзінің қара барсук екенін мойындайды. Ал қол жетімділік кілттері де оның қолында болды. Сатып алушының шыдамдылығы шыдамайды да, ол жігіттердің екі флешкасында тапсыруын талап етеді. Бұрынғы әріптестер флешкаларды еденге тастайды. Сол уақытта тұрақта ЦРУ агенттері пайда болды. Қатты тартыс басталады. Есін жиып үлгерген Келвин флешкаларды еденнен көтеріп, қашып кетеді. Оны машинамен сатып алушы қуып жөнеледі, бірақ Боб досын дер кезде құтқарады. Тек Келвин ештеңе естігісі келмейді. Ол жақын жердегі көпірге қашып кетеді. Оның жалғыздығы 1-2 секундқа ғана созылады. Көп ұзамай сол жақта Боб, ал оң жақта Фил болды. Олардың әрқайсысы Келвинді сендіруге тырысады. Боб пен Филдің арасында атыс басталады. Фил өзінің қаруын түсіріп алады да, Келвин оны абайсызда немесе реніштен бе Бобты атады. Фил жігітке кілтін беруге бұйрық береді. Келвин оны да атуға тырысады. Бірақ тапаншада патрондар бітеді. Ақыры шындық ашылды. Фил Боб ешқашан қара барсук бола алмас еді. Өйткен ол сезімтал әлсіз дейді. Ал Фил ақылды жігіт. Ол өз өлімін жоспарлап бәрін алдай алды. Өлімге бір қадам қалғанда Келвин өзінің фирмалық трюгін жасауға шешім қабылдайды. Бұл Филді алаңдатуға жеткілікті. Боб сәтті пайдаланып, оны көпірден лақтырып жібереді. Достары бір-бірінен кешірім сұрайды. Харисқа кілттерін беріп, өздері түлектердің кездесуіне барады. Кешке жігіттер тікұшақпен келеді. Келвин Мэггиді Бобпен таныстырады, және сүйіктісінің жанындағы бақытты бағаламаған үшін одан кешірім сұрайды. Үштік спортзалға кіреді, сол сәтте патша мен патшайымның есімдерін атайды. Боб үрейленіп, кештен қашып кеткісі келді. Бірақ Келвин оны тоқтатпады. Ол дауыс беру жүйесін бұзып, байқауда оның досы Боб жеңіске жететіндей етіп қойды. Боб талпаның арасынан қол шапалақтауымен келе жатады. Жолда ол Тревормен қайта кездеседі. Ол тағы да оны мазақтай бастайды. Бірақ бұл жолы Боб одан қорықпады. Ол оны бірден нокаутқа жіберіп сахнаға шығады. Бобтың айтуынша, осыдан 20 жыл бұрын бұл жерде мүлдем қорғансыз тұрғанын және оған бәрі күлгенін айтты. Бірақ енді бәрі басқаша. Оны ештеңеден қорықпауды үйреткен ең жақсы досы бар. Барлық қатысушылардың таңғалуына қарай, жігіт киімін шешіп тастап, жұрттың алдында мүлдем жалаңаш тұрды. Бірнеше ай өтеді. Боб Келвинді жүкті әйелімен қоштасып жатқанда үйінің жанында күтіп алды. Ол өткендегі естелік затын беріп, ЦРУ-дағы алғашқы күннің алдында қолдауға келді. Боб, это моя куртка? Да! Да ну иди ты! Да! Ал сіздердің көп жылдан кейін кездесіп, жан досым болып кеткен адамдарыңыз бар ма? Бар болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Сіздермен болған Киношолу арнасы, келесіде кездескенше.